Жалпы мына жерде жаңағы сұрағың сенің, солтүстікке көшіп баратын азаматтар осындай болу керек, жаңағы ұлтжанды болу керек, ұлтын сүю керек, сонда бір шынымен орнығып қалады деген сияқты айтып жатсың ғой. Жалпы менің үйімнің аты Тәуекел. Мысалы, Тәуекел. Мысалы, солтүстікке көш мәселесі бойынша жақсы, мен өз басым, мысалы, ұлтшылдыққа салынып, ұрандап кезінде ана Жириновскийдің видеолары шығып жатты, Зюганов дегендердің видеолары, сол Жириновскийлардың видеоларын көріп, анау Фейсбукке бір пост жазғым келді де, ойбай, солтүстік ол мыналар осылай деп жатыр, анау мынау деген сияқты, машина не істеу керек дедім де, сол кезде келген шешім болатын осы. Сол кезде менің жүрегімде біреуді үгіттемес бұрын өзім барып үлгі көрсетейін. Мен көшіп бардым, міне, сол.